Ассалаумағалейкум достар, сіздер на каналға келіпсіздер. В общем, видеодағы сәйкес осы баяғыда бір Нарутода кезінде, коллаборациясы кезінде Free Fire'да түспей қалған видеоларды түсірген болатынмын. Түсіріп сіздерге салып, не болғанын көрсетіп жүретін болғам. Бекзат Абсат 25 YouTube қой жадасып кетіп қалғам. Кешіріңіздер. В общем, осындай кезде Нарутоның кезінде бірдеңе түсіріп алмақ болып джекпот қойып кірдім де, міне осы кулак ұнап қалған маған. Сол кулакта кішкене бір попиткалар жеп айналдырып көретін боламыз деп атқан кезім ғой, короче айтқанда. Түскен түспеген видеоның соңында күшті видео бар. Айтып қойын, соңынан алдынан көріп, артынан тастап кетіп, ой, мына қызық емес екенін ғой деп кетпеңіздер. Соңында ең қызық жері болайын тұр. Сол соңына қойып қойын, ең қызық жерін. В общем, соңында не болатын айналдырып көріп жүрсеңдер де, мынандай ма деп көре салатындай қызық жері бар. Осылай мен айналдырған болатынмын. Үшінші подкасты походу түспей қалды. Төртінші рет кетті. Түспей қалды, короче айтқанда. Осы шықпай қалған видеолар бар. В общем, ютубта осылай шығып атады. Жайлап түсінбей атқандар болса, бас жақ видеосын көріп жүресіңдер ғой енді. Час бұл Perfecto'ның Час Perfecto'ны да чассық бәрін салып жібердім, бір часқа тығып жібердім. В общем, бір еңбек бағалайсыздар ғой, короче айтқанда. Осылай мен Нарутоның өзінде бір айналдырған болатын, осындай зат түсіріп алған болатын лутбокста. В общем, көп сөз боқсыз енді. Осындай болып түсіріп алған болатын. Соңына дейін көріп, лайк басып, баяғыда қызық болды деп атқандар болатын, комментарий жазып кетесіздер ғой. Короче айтқанда. Кішкене маған бір подписчик жазып көмектесіп жіберсеңдер жақсы болар еді. Осы канал және де басқа каналым бар, енді 500 подписчик бар. Оны негізі көбейетін еді, просто видео салмай қалғаным үшін кешірім сұраймын енді. Актив түсіп кеткен үшін. Бұл менде де бір жағдайлар болып қалды, енді білмеймін, әйтеуір әрқайсысына сыналатын күн ғой, осы сынақ өмірде. Сыналып қалған жағдайымыз бар енді. Сол мыңға барып кішкене мотивация жасап алуға бір көмектесіп жібересіздер деген ойдамын енді. Осы міне білесіңдер ғой, 5-ші жас екен. В общем, осылай кетті де, осылай қалай басталды Нарутоның ары қарай. Екінші күні. Білмеймін, үшінші күні өйдім походу. Асықпай кетіп тастаған күнім. Perfecto'ны тайнымай шығып атқан кез екен. Мананы тағы да бір айналдырып көретін боламыз. Кулак сосын жайлап бірдеңе түсіріп аламыз деген күндер ғой. Бұл Нарутоны до конца доводить ете алмаймын, баяғыда емес, енді баяғы күндегідей көп донат жасайтындай емес. Сезон бітті енді. Free Fire баяғыдай емес, енді өлді енді. Өлді дегенде көп заттар алынды, көп заттар қызықсыз қалды, достардан айырылып, бәрінен айырылып. Қалатында 1-2-3-5-6 деген сияқты болып кетті ғой, айтқанда Free Fire деген. Әділді ойнамай кетті, әділетсіз ойнап кетті, ұлттар жоғалып кетті деген сияқтының бәрін естіп жатқан шығарсыздар көп видеолардан. Бұның да соңғы сезонына келіп қалып жатырғаны бітпейді, кете береді 2027-ге дейін. Одан да әрмен қарай кете береді. В общем, солай мен осындай Наруто коллаборациясында осындай эмоциясы болған дегенді. Қазір эмоциям дұрыстап алдым, короче айтқанда. Free Fire өстіп кете береді әрі қарай. Бұл ойыннан кейін Майнкрафт ойнап атқан болатынмын. Енді түсінбей атқандар болса, сол бас жақтарында айтамын да мен. Мағандай қылып запись қылып жазып жүретін болам ғой. Нарутодан кейін, Free Fire'дан кейін Майнкрафт. Бұл вообще мен 3 жас кетіп қалды уже. Басқа каналымда ол Бекзат X каналда. Ал мына Абсат 25 бұда Free Fire түсіретін болады. Тек қана Free Fire. Кейде енді 1-2 рет бұдан да жалығып атқанда басқа видеоларда кетіп атады енді бұл. Бір қызықты жақтар болса, осыған кете береді ғой, короче айтқанда. В общем, Tiny магазин қыздың наборын алып алған болатынбыз. Сол Нарутоның кезіндегі. Оп-оңай алып алдық Сакураны. В общем, сөйтіп алып алдық наборды Сакураны. Басқа да набордан алғам ғой, просто видеоға шықпай қалды. Жылдам кетіп отқаннан кейін түсінбей атқан шығарсыздар, қалай болып кетіп жатыр мынау. Кішкене жерлерін жайланып кететін болады. Мыналар мен былай алып алған наборлар. Осындай қабымыз бар енді. Tiny магазинде Сакураны алып кетті, Какашиді де алып кетеміз. Бір эмоция деген
оған эффект алма жетпей қалды, короче айтқанда. Осыдан кейін тағы басқа бір коллаборацияда Мадарамен кімдер болса да оған емес, соның алдындағы кім түсінбей жатқан адамдар болып жатқан. Мадараның кезінде емес бұл. Мадара Абито, солар қосылмағанның ең бірінші манағы. Жастар жағы деген сияқты ғой, короче, басталды сөйтіп. Қате қыздар қауымы деген сияқты ғой. Екіншісі болды, короче, Кавалер Кароласы. Пайн бәрін қосып жіберді. Енді түсінгендер болса осы кезде Тайны магазин болды. Саске, Наруто, Усуру, Сакура, Какаши. Соның кезіндегі Тайны магазин жарты науыр қосқан, жарты науыр Нарутоны чекпотты қосқан жеріндегі осылай мен айналдырып былай ачам бұчам қылып танытты азғандай қылып жіберген кездегі айналдырған жерлерім. Осыны сала алмай қалдым мен. Өз кезегімде дәл осы кездерде мен басқа қалада оқып жатқан болатын. Өзі интернет нашар болды, өкінішке орай. Осылай түспей қалды менің құлағым. Бұл құлақ ұнамай қалды да, түспей қалғаннан кейін. Өзінде талпа құлақ болса да маған керек болып тұрады. Просто бұл ойында да көп ойнай бермей, тек рейтингпен ойнаймын да. Ранката адам болмаған екен. Ойнамай кеттім. Көтерілмей қалған ғой мен ранката. Сол баяғыда адам болған кезде бір-екі рет мастер болғаннан бір блокқа өтмесе де. Солай. Сен сосын ультиматумды ойнамайсың ғой деп жатқандар болатын болса, адам болмаған екен, бір желанышатын серік болмаған екен, дос болмаған. Олар да қызық болмай қалды, короче айтқанда баяғыда емес, 2021-дегі емес, енді 2020-2021 жаман қатты қызық болған кездер. Бұл жерде ол карта жоқ, бұл жерде. Осы Free Fire'да бір Визумая дейтін карта еді. Түнде жүгіргізетін ең жылдам сол карта жоқ, бұл баяғыдай. Бәрі алынып тасталды. Кімнің есінде сол кездегілер. Баяғыдай Адыл Пақсылқа дейтін төбеде ұшып жүретін шарик та жоқ қазір бұл заттардан. Танкер жоқ. Сосын еді. Бушкадағы бомба да жоқ. Алып тастады бәрінде. Дым жоқ. Бронажын дейтін дегенді алып тастады. Жоқ, айта берсің, Free Fire көп зат алып тастады. Новыйға өзгеріп жатырық дегенде жатыр ғой. Осылай енді мынау 3-ші час деп айтайын десем, бұл да қызық болмай қалды. Басқа видеода айтып қойған екен. Енді бір қызық жерлері келмесе де, осы эмоцияларды жайлап жайлап осындайларды айналдырып қоятынымыз бар да енді. Мынандай болып жүріп тым алмай қалдым бұлардан да. Мен ол кезде басқа үйде болдым, короче айтқанда. Айтқан шығармын, сіздер біліп жатқан шығарсыздар, оқып жатқан кезде. Бұлар ойнауға мүмкіншілік болмай қиын заманда жүргендей болдым ол кезде. Білесің, оқымаған баланың жол қиын болады, оқығанның жол қиын болмайды дейтін бар ғой. Барға короче айтқанда сол оқып жүріңіздер, қай жақтан да бар жақтан да мықты болыңыздар. Ертең алдағы өмірлерде жұмыс істеуге де басқа да керек болады. Басқа деген екен сіздерге айтып жатырмын. Тек қана ойнап, лағып мына өмірде өз жолын таба алмай жүрмеу керек. Free Fire'да да ойнасаң да өз жолыңды тауып, мықты болуың керексіңдер ғой. Тек қана ойнай бер демей, мен ойна базар жоқ, бірақ соңы болады да оның. Сен беріліп кететіндей емес та бұл ойын. Өміріңе беріл базар жоқ. Бірақ мына ойындарға берілген ақымақтықтардың жолы дейді. Солай. Басқа да өзіңе зиян келтіретін заттарға да берілме деймін да. Беріліп кетсең оларға да. Соған бір жеріңнен шығарады ол берілген затыңды. Бір жеріңнен шығартады. Сондықтан бір ақыл, үлкен бала болған екен сендерге кішкентай балалар қарап жатса арамызда. Соларға бір ақыл кеңесін айтып жатырмын. Оларға да боқтана бермең деп жатырмын. Боқтана берсең де ол да бір жеріңнен шығады. Бір жерден таяқ жейсің. Сол бізді сөйтіп боқтағанбыз баяғыда, сөйтіп бір жерден шығарып таяқ жеген екен, көтті қысқан екен. Бірақ ол боқтағаннан да өзіңе тиіп тұрған екен, біреуге тиіп жатқан жоқ екенін түсініп, боқтамай кетіп түсіп кеткен жағдайымыз да бар. Таяқ жеген жоқпыз, көп таяқ жеген жоқ. Просто біреудің ашуына тиіп болды. Түкке де пайдасы жоқ екенін түсініп, боқтамай кеттік сөйтіп. Осылай әңгіме айтқанымыз бар да енді.
Біреудің приколдары сөздері кетіп жатса ренжімеңіздер, әшейін просто ауызға сіңіп кетеді екен сондай бірдеңелерді біліп алсаң. Сондайлардан айырылып таза қазақша сөйлеп кітабымды оқып жүре берген армансыз күндер екен сол. Кітапқа да қызықпасаң да просто тілге керек деп оқу берген де қызық екен. Ұйықтатып жүреді десең де миға керек деп оқысаң да күшті екен. Вообще осылай мен вагандардың біреуін айналдырып жатқан болатынмын. Осылайынан айналдырғанда бәріне біліп тұрсыңдар не болып тұрғанын. Өйстіп түсіп кеткен жағдайда бар енді. Кім түсінді ол жерде не болғанын жапсаңның алдында. Қиғашбек құсып, осы жерде не болып жатқанын сендер түсінсіңдер ма? Сол жер өтіп кетеді сол видео көрді. Кім біледі, короче, комментарий жазып кетеді. Соның сөйтіп айтатын жері өтіп кетеді, короче, айтқанда. Осы жерде не болып жатқанын түсінсіңдер ма деген жер бар. Платно күледі не болып тұрған жер бар. Кім біледі сосын. Не деген басыдағы дейтін жерлер баяғыда жаман қызық болып еді. Бірақ ол да осының ойынның шегі болу керегін түсініп ол да тастап кетіп басқа жаққа кетіп қалды ретше айтқанда. Бұл ойынды тастап қазір Warcraft'тың басқа бір ойын режимінде ұқсайтын бір суперстар ма еді қалай ойынды кім біледі комментарий жазып кетеді. Сол ойынды ойнап жүр қазір басқашалау. В общем, ол жерде көп әңгіме етіп қалады. Мана оның ойын етіп кетсе екен. Тағы да бір ютубер бар, жарып айқайлайтындар да бар еді. Сосын бір достар бар еді, 5-5 4-5 тұр. Кім біледі, оны да комментарий жазып кетейік. Біз әріміз біліп тұр енді. Free Fire ойнағаннан кейін біреулер айтады да, осында бір ютуберлер бар. Free Fire жарып жүрген былай тұрсын. Free Fire'мен қосып картопты екеуін қойып жаратындар бар деген екен. Баяғыда қарап жүрген бұл адамбыз. Өз кезегінде де адайсты өз соткім ойнап жүргенде дерскі ойнайтын еді. Содан кейін компьютерға қосқан екен, скилл азайып қалды да. Ол да ұяттардың ортасына кетіп қалды короче. Сөйлерде кім біледі енді сол сезондарды көріп жүрген. Сол түсінеді енді короче. Бірақ ол да нормально ойнайтын бала еді. Ол да ойнап түрінде көрсетіп кеткен жақсы болды соңында. Оны да айта берсе көп әңгіме болып кетеді. Просто баяғыларды еске алып айтып жатқан әңгіме емес, оларға да тіл тигізіп жатқан ештеңе жоқ. Бәрі құрттағандай жүрді менің алдымда. Соларға көріне щеголдар бәле қазір. Өз жағдайым плотно соқтайды. Олардың бәрі менен кіші короче айтқанда. Қай жылғы болсын деп айтатындар болса, комментарийға толтырып сол лайк басып жіберсең деп айтамын, бірақ айта алмаймын. Өкінішке орай. Неге десең, қазір айтып қалсаң бәрі біліп қалады мен кім екенімді. Сондықтан солай бір лайкпен ғана айтқызбасаңдар былай айта алмаймын кім екенімді. Общем, мен өйстіп айналдырып берген болатынмын Нарутода. Салатойға да өтіп қазап айналдырдым. Бұны түсіріп алдым ғой, білмеймін ешті айналдырып тұрмын. Просто джекпоттар жеңіл түсіп кетсін деп отырмын. Тактикалар жасай беремін. Осы әріға сөйтіп жүрген бірдеңелерді. Өзім қатты түсінбедім, соңында түсінбей кеттім соңында да. Қалай жасап кететінін. 10 мың алмас сразу олатынын білмедім қалай алады. Тағы да бірдеңелерді білмедім деген басқа регионда жүріп бар ғой. Сетті нормально қылып тұрып ойнайтынды да білмедім, соны қалай айтатынды да білмедім. В общем, бәрін де білмей кеттім ғой. Өзім бірдеңеге жетемін деп аккаунттармен спор құрғанмын ғой. Сөйтіп те айырып қалған аккаунтым болды. Бір-екі тегін кетті. Білмеймін айтып. Біреуге бір қолын тигізіп манағыдай Free Fire деп жүрмейді. Жүріп кетпеуің керексің. Сөйтіп кетсең аккаунтыңнан айырып қалсың. Тез жүрсең енді мен айырылмаймын. Мана аккаунтыңда жалықпай жүрсең, аккаунтың өзіңде қалады. Жалығып анау біреу түртіп әңгіме айтып жүрсең біттің, аккаунтың жоқ сен. Үшін солай. Общем, көптеген рет айналдырдық енді. Менің әңгімемді тыңдамай, менің әңгімені аздап тыңдай беріңіз, жақсы енді азар. Просто ана жердегі видеода не болып жатқанын жайлап, шай ішіп отырып білмеймін әйтеуір өздеріңде қалай солай отырып қарап отырсаң, мына былай алған екен ғой затын, мына бүйтіп түсіп кеткен екен ғой деп қарай бересіңдер ғой, короче. Мына кулактың көті ма бәрін де етіп кететін бар да енді. Бұл өзі қалай келіп қалған алмаңыздар да.
ЭВНға бір-екі рет қараймыз, қыламыз, иә. Санарбайды мен оның алдында тұрып алғанмын, оны білесіңдер енді қалай алғанмын. Көп заттар қалай алғанымды білесіңдер. Біреуін дәвет етіп, кәдімгідей алмаз құртсам, біреулерге 9 алмаз құртып, басқа алмаз құртып алып жатқан жағдайым бар. Сөйтіп қызықтырады да осы файрға. Ішіне бір кристалл аламайын десең, сол жерде кристалл алдыртатындай қылады да. Бұрақты мынандай қылып қымбат қойып қойға болмайды да, бана джекпоттарды. Сол болмады да. Кәдімгі игрокқа жеңілдетіп қойып, басқа жаққа донат салғанда жеңілдетіп қойғанда нормально кетіп жетті. Ойынның минусын алдырып тұр. Free Fire орташа болып қалды. До конца емес та, ең мықты ойын емес та. Орташалау да. Неге десең, бір жағдайға жасалмағанда содан кейін өзімнің пікірім да. Басқа орайда дәл солай айтады. Қалай айналып келсе де солай. В общем, осылай болып жатыр енді. Алмаз жинап алдық та, мана кулакты алып атаңыз осылай деп кеткен жағдайымыз бар да енді. Сөйтіп айналдырып жіберетініміз да бар да енді. Қора дегеннің сөздер кетіп жатқан үшін кешірім сұраймын енді. Просто бар енді деген өтіп кетті да. Содан кейін айтып тұрмын. Біздің сөздер ғой негізі қора деген баяғыда айтып жүргенбіз. Бірақ қора демегенбіз біз енді. Қора тығып кетті деп жүргенбіз ғой. Бұл қора дегенді шығарып жүрді. Білмеймін кім айтып жүрген осыны баяғыда. Өз кезегінде хит болды, қазір хит болмай қалды ғой. Бит болды ғой. Оны бит қылған айтпай-ақ қояйын. Кім істеген? В общем, сендер білесіңдер кім істеген. Бұл адам да емес, хайуан да емес. Ол жағын өздерің түсініп аласыңдар. Мына жерде ондай әңгіме айтудың қажеті жоқ политика. В общем, осылай түспей қалып, көтіміз ауырлап қалған жағдай бар да енді. Сәл пәлдеу. Енді мынаны өйтіп алып аламыз кулак. Дейтіндей емес та. Сонда да керек болды нормально. Олдвизский кулакта ең бірінші деп ойлаймын енді осы. Түсіріп жатырмын әйтеуір бірдеңе инстаграмға салып қоятындай қылып. Онда түсіріп жатқан қаяқ кетіп жатыр, ешкім түсінбейді. В общем, қарап отырайық, қызғайын деген заттар жүр өзіме. Осылай мен кулактарым талып аузыда қалып тұрмай жатыр. Осы аккаунтқа кулак жеңіл болады бар ғой, баяғы аккаунтқа бір кулакты артық ала алмаған ғой. Енді осы аккаунтым нормально кетті. Сатайын десең сатқың келмейді, жалғыз. Басқаларын сатайын десең алдап кететін сияқты болады да енді. В общем, оның проблемасы бірдеңе қылып шешіледі. Осылай өйстіп қарап қойған жағдайымыз бар да енді. Не болып жатыр екен эмоцияда деп, баяғыдай олдта тұр ма екен деп қарайсың ғой енді. Күлетін бар ма деп, ол да ештеңе жоқ. Новенький қылып қойды. Баяғыда алоқтікі тұр ма деп қарайсың. Осы кезде 300 алмаз хит болатын бұрын алоқтың эмоциясын. Қазіргі білмейді ғой баяғыда. Ол емес. Оны да қатырып кеттім. Тайный магазинге шығып кетті да, бір ұзақ алмаз ма, бір азғантай алмаз болып кетті. Сөйтіпті алмай манағыдай коллекциядан алмай, лайнаны тайный магазин скидкамен алып алдырып кететін бар да енді. Ол кездің күндері. Енді осылай басқа бір Нарутоның соңғы күндерінің жақын қалған күндегінің джекпот айналдыру күні енді. В общем, солай енді. Осында балықтың бір эмоциясы манағыдай лоббиға шықпағанда біреуін алып қалатын немесе мынандай скаджетпен түсіп жатқандағының екеуінің алғым келіп кеткені бар да енді. Тағы да бір көте ауыр бірдеңе кулак сияқты. Екінші час болып кетті оныкі. Сөйтіп оғын да айналдыратынымыз бар да енді. Осы жер өтіп кетті бар ғана. Осылай түк түспейді, оларды қойдым қойып істетті енді, бар да. Апатчым, көтті осылай айналдырып жатыр. Ма осы қызық ана. Басқалар ойнап та қызық енді базар. Бірақ дос жоқ, дам жоқ, серік жоқ, ойнайын десең. Содан кейін ойналмай қалатынымыз бар да енді.
бір екі рет ойнайсың достарыңмен, бірақ олар алыс жақта тұрады. Алты жылда бір екі рет ойнайсың, ода да жеңе алмай қаласың ғой, май деп білесің. Енді жеңілмеймін олардан. Болды. Соппен ойнау дейтін мәз жоқ бар ғой. Өзім ойнамайды. Баяғыда бір өзінше мақтанамын деп банға тығып алдым аккаунт. Содан кейін соф анау мынау ұнамай қалды ғой. Май көтің терлеп ойнаған бір аккаунт бар еді. Вообще сөйтіп алғаннан кейін бар ғой. Қызық болмай қалды. Өйстіп көт ауыр джекпотты өйстіп түсіріп алған болатынбыз енді. Біреу лоббидің битін шығады. Болдым да өзім былай істеп жүрген жоқпын. Өйстіп бұны да алып болатынбыз енді. Көт ауырлап 399 алып алдық. Шиман алмаздарын бастапқылары осы басқаша болады. Осылай кеткен жағдай бар да енді. Екінші джекпот деп айтайын десең, ол жеріне де келмедік те енді. Нейстіп алып алдым, баучермен алдым, баучер азғантай алмыз, 635, 351 тұрақат қоймыз, 1158-ге алған затты, бір 7 күн күтіп, 635 алғыз. Sen onu bağ ödedin, sonra bayağı da alam ғой, 500 алмаз қалып өдім бұны емей. Көттелді, тағы құртатын алмаздай жоқ дейді. Мынаны білмеймін әді. Тақалғанымда алып кеткен жағдайымыз бар да енді. Бірдеңе керек болды да енді. Ренжімейсіңдер да енді. Өз кезегімен кететін жағдай бар да енді. Сөзім приколынан аздап ұрып жіберетін бар да мен. Өйстіп тұрып тайын емес құрсын. Пропуск дейтін десің, бояқ пропускын сылқ етіп аласың осындай. Бас жағы ұнап бұлдыр. Басқалар дым ұнамай қалды, осыдан кейін кетер ши ұнамай қалды. Біреу ұнады алдым мен бас. Көрсетем ол көрген не алғанда алдағы видеода. Бояқ пропуск. Қалғандар ұнамай қалды. Бір-екі ұнады, бір алғым көрген. Қалған кезде осындай затты сұрып алатынымыз бар да енді. Каравелька түсіп кеткен ғой, майдан қара, баймайтын оның итөрді зорға түсіріп атқан жерде. Әшейін ақ шықпаған кезде көтіміз жеңілген, бір дәлелдеп жүріп түсіп кететін бар да енді. Каравелька түсіп кетеді ғой, ана каравелька скачеттен шыға көрмейді зат. Көрме алып затына өзің өзі көтін жеңіліп бере қойды. Міне каравелька ғой. Осының қызыл түрі шығады алдық ғой. Қазіргі күндегіде. Тағы шығады білгенде. Алдын ала алып алмайтын дейтіндер болса, сөйтіп алып аласың ғой. Оны алып алғанда да демеймін, бір достарыммен мақтанып жүрмесең, ол да қызық емес екен. Осы пропусктен кейін ұнамай қалады ештеңе. Осыдан кейін баффеттің солай бағал. Қалғандар дәмсін болып кетеді. Білмеймін, өзім ұнамай қалады ештеңе. Бұның медалын жинауды болмай қалады, бір-екі күн кірмей қаламыз біз. Содан кейін жиналмай қалады. Пропусктар ұнамай жатыр. Мықтылар шықса соңғы деңгей болады ғой. Өзіміздің беканың айтады да. Бояқ пропуск. Сөйтіп көргендер алысып Free Fire'да тоқтайтын болады. Бұл бекзат 66-25-тен басқа видео шығып кетуі мүмкін. Үйтіп атса да қолдайтындар бар ғой. Free Fire түсіріліп кетшешті бір-екі айтады бәрі. Сөйтіп бітетін бар да. Жақсы, келесі видео жасамыз.